Бүгін Тахауи Ахтанов атындағы облыстық драма театрына өңірдің журналистика саласының қызметкерлері, түрлі мекемелердің баспасөз хатшылары жиналды. Облыста 55 бұқаралық ақпарат құралы жұмыс жасайды. Тек тілшілердің саны 200-ден асады. Театрдың фойесінде өңірге тарайтын газет, журнал, телеарна, радио тарихынан сыр шертетін көрме ұйымдастырылған. Өңір басшысы аралап көріп, әр бұқаралық ақпарат құралының атқарып жатқан ісіне жоғары баға берді. Өңірдің журналистикасының үлкен ғасырға жуық тарихы бар, өзінің орны бар. Мен облыс басшылығының атынан сіздердің бізге жасап атқан көмектеріңіз үшін, қолдауларыңыз үшін үлкен рахмет айтам. Мен өз басым әрдайым сіздерменен бірге жұмыс жасайым. Қыста болсын, жазда болсын, ыстықта болсын, суықта болсын, суда болсын, өртте болсын, сіздер әрдайым біздің қасымыздасыздар. Біздің жасап атқан жұмыстарымызды халыққа дер кезінде жеткізесіздер. Аймақ басшысы журналистиканың дамуына қосқан үлесі үшін 24 адамға алғыс хатпен 100 мыңнан 200 мың теңгеге дейін сыйақы табыстады. Мақсұтов Жандас Мақсұтұлы, Актюбинский Вести газетінің тілшісі. Қазақстанның үшінші жаңғыруы, жемқорлыққа қарсы көзқарасты қалыптастыру, ұлт жоспары, жүз нақты қадам, қоғамдық сананы жаңғырту номинацияларында журналистер марапатқа ие болса, интернет журналистика номинациясында әлеуметтік желілерді белсенді қолданушы блогерлер еңбегі еленді. Ал еңбек адамы номинациясы басылымдағы жауапты хатшы, телеарнадағы режиссер, бейне инженерлерге арналған. Объективтегі өмір номинациясы бойынша телеоператорлар алғысқа бөленді. Қазинформақпарат агенттігінің Ақтөбедегі тілшісі Алтынай Сағын қоғамдық сананы жаңғырту номинациясында үздік журналист атанды. Телеарна, газет және республикаға ақпарат тарататын агенттік журналисі әріптестерінің деңгейін мегаполистерде қызмет етіп жатқан тілшілерден еш кем емес деп бағалады. Ақтөбе журналистикасы басқа өңірлерден еш кем емес. Алматы Астанадан тең тұрады. Және бұл біздегі Ақтөбедегі өңірдегі осы саланың жақсы дамығанын көрсетеді. Бүгінгі мерекеге орай мен өз әріптестерімді құттықтаймын және олардың отбасына береке бірлік тілеймін, еңбекте жемісті болсын. Ақтөбе радиосындағы қазақ тілінде жазатын жалғыз журналист Жанар Чапаева да бүгін марапатқа ие болғандардың бірі. Жас тілші 23 жасында бүтін бір қазақ редакциясының жұмысын жүргізіп отыр. Ақпараттарды әзірлеп, радионың тікелей эфирінен күніне бірнеше мәрте қала халқына жаңалық таратады. Қазақ тілінде бағдарламаларды жүргізеді. Біз секілді жаңадан мамандық иесі атанған жастар үшін осындай мүмкіндік беріліп, яғни аға буынмен қатар жұмыс жасауға зор мүмкіндік беріліп жатқаны үлкен қуанышты жағдай. Жалпы қазір журналистиканың қай саласында болмасын, яғни ол теле, радио болсын, мейлі баспа беттері болсын, баршасында да жалпы жастардың қарқынды еңбегі көрініп жатады. Өйткені жастар бұған баспасөз құралдарына жалпы жаңаша көзқараспен өзіндік бір лептерін алып келіп жатырған жайы бар. Бүгін 50-ден астам адам марапатталды. Оның 11-ін облыстық басқарма басшылары құттықтады. 8-і кәсіпорын басшыларынан сыйлық алды. Рика ТВ телеарнасы ақпараттар қызметінің бейне операторы Алексей Уразов, бейне инженері Максим Криворучко және Эврика газетінің бас редакторы Виктор Гербер кәсіби мерекелері қарсаңында алғысқа бөленді. Айман Болатқызы, Алексей Уразов, Тәулік.